Латын әліпбиінің ең оңай үлгісі ұсынылды. Маңғыстаулық бір топ ғалым барлық адамзат түсінетін әліпбиді көрсетіп отыр. Айта кетейік, елбасының тапсырмасымен латын әліпбиіне кезең-кезеңмен көшу басталмақ. Осы жылдың аяғына дейін жобалар қарастырылып, ортақ үлгі қабылданады. Солардың ішінде ең оңтайлысы қазақ жазуының іргетасы болып қаланады. Қазақ жазуы үлкен реформа алдында тұр. Латын әліпбиіне көшіп, тарихтың жаңа парақтары ашылмақ. Қазақ халқы батыс және түркі әлеміне жақындай түседі. Ендігі мәселе — латын графикасына қалай өтеміз? Қазірдің өзінде 100-ден астам жоба бар. Қазақстанның түкпір-түкпірінен Алматыдағы тіл білімі институтына өз үлгілерін ұсынушы көп. 100-ден астам жоба ұсыныс ретінде келіп түсті. Оның ішінде ғалымдардың жобасы да бар, бағдарламашы, компьютер мамандарының да жобасы бар, әуел десеңіз, зейнетте отырған ақсақалдарымыздың да жобасы бар, мектепте оқып жүрген оқушының да жобасы бар. Біз олардың барлығына сараптама жасап, сараптан өткізіп отырамыз. Латын әліпбиіне әлдеқашан көшіп үлгерген түркі халықтарында үш түрлі үлгі бар. Олар: диакритикалық үлгі, апостроф арқылы таңбалау және қосарлы әріптермен белгілеу. Алайда ғалымдардың пікірінше, бұлардың қазақ тіліне келіспейтін тұстары көп. Мәселен, диакритикалық және апостроф арқылы белгілеуде қос нүкте, сызықша, нүктелер көбейіп кетеді, бұл жазуға кедергі келтіреді. Ал қосарлы әріптер арқылы беруде жазу шұбалаңқы болады. Бұл өз кезегінде экономикалық жағынан тиімсіз. Сондықтан осы мәселені 10 жылдан бері зерттеп жүрген маңғыстаулық Қуантқан Ыбанов ең оңай жолды ұсынып отыр. Ол — 100 жылдық тарихы бар халықаралық фонетикалық әліпбиден дайын әріптерді алу. Ортақ графикада әлемнің бүкіл дыбыстары бар көрінеді. Менің әліпбиімде жаңағыдай жазуға қиындық дейтін жоқ. Диакритика да жоқ, қос әріп те жоқ. Бірақ әріптің саны 32. Соған мен басқа бір таңбаларды пайдаландым. Ол таңба және оның ерекшелігі, ол таңба бүкіл дүние жүзіне ортақ таңба. Ол фонетикалық таңба. Қазір әлемнің 51 елі латын графикасын қолданады. Алдағы уақытта латыншаға ауысуды көздеген мемлекет көп. Латын әліпбиі — жаңа заманауи технологияның да тілі. Өндіріс, ғылым, инженерия, IT технология латын әліпбиімен таңбаланады. Ендігі мәселе — экономикалық, рухани, тіл білімдік жағынан қазаққа тиімді үлгісін қабылдау болып отыр. Айсара Айтман, Ролан Аметұлы, Айна Ақпарат.